Даксури циклонның қалдықтары Қытай астанасының су астында қалдырды. 22 миллионға жуық халқы бар Бейжіңде демалыс күндері рекордтық жауын-шашын болды. Мегаполистің батыс шетіндегі аудандар қатты зардап шекті. Ментугоу аумағында сенбі күні кештен дүйсенбіге дейін 580 миллиметрге дейін жаңбыр жауды. Көліктер лайға батып халық ауыз су мен күнделікті тұрмысқа қажетті заттарды жинап жатыр. Дүйсенбіге қараған түні 30 мыңнан астам Пекин тұрғыны эвакуацияланды. Соған қарамастан зардап шеккендер жоқ екен, 11 адам қаза тапқаны мәлім болып отыр. Адамдардың мәйіттері шұғыл патрульдеу кезінде табылды. Сондай-ақ жүздеген адам құрсауда қалған. Кейбіреулері жолда тұрып қалған пойыздарда отыр. Елорда әуежайы жүздеген рейсті тоқтатты. Астанадан 350-ден астам жол зақымданған. Толассыз жауған жаңбырға байланысты қызыл ескерту деңгейі сақталады. Сонымен бірге Бейжің гидрологиялық станциясы су тасқыны туралы ескерту деңгейін көтерді. Хэбэй, Шаньси және Шандун провинцияларында да күнделікті жауын-шашын рекордтары жаңарды. Баудин және Шэцзя жуанда көпірлер құлады, ал бір жүргізуші үштігілі жоғалып кеткен. Сәтсіз құлағаннан кейін Джен Белл өзін күтпеген жерден тапты. Сиднейдегі Конкорд ауруханасы. Ондаған жылдар бойы ол өзі сол жерде медбике болып жұмыс істеген. Мен қайда бара жатқанымды байқамадым және өкінішке орай қатты соққы болды. Жарақатынан айығу үшін Белл жаңа бағдарламаға қатысты. Ол қарт адамдарға құлау қаупін азайту үшін, күш алуға көмектесу үшін жасалған. Команда құрамында диетологтар, физиотерапевттер, гериатрлар бар. Олар пациенттерге күш пен тепе-теңдікті арттыруға көмектесетін арнайы жаттығулар жиынтығын құрайды. Мен өзімнің сенімсіз екенімді, әлсіз екенімді, жақсы жүрмейтінімді бірден байқадым. Бұл ерекше гимнастика мені қайтадан қалыпты жүруге әкелді. Конкорд госпиталінде бұл мамандандырылған орталық Сиднейдің маңындағы Бальмендегі ұқсас бағдарламаның сәтті нәтижелерінен кейін құрылды. 12 ай ішінде зерттеулер нақты жаттығулар мен тамақтану жарақаттарына байланысты егде жастағы ересектердің ауруханаға жатқызу көрсеткіштерінің 84% төмендетуге әкелетінін анықтады. Біз адамдар үйде өмір сүруді жолғастыру үшін денсаулық пен фитнесті жақсарту арқылы ауруханаға жатқызуды азайтуға тырысамыз. Бұл денсаулық сақтау жүйесі үшін плюс. Өйткені біз бұл қарттардың ауруханаға мүлдем бармау үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймыз. Еуроаймақтағы инфляцияның төмендеуі шілдеде жалғасты. Баға өсімінің негізгі көрсеткіштерінің көпшілігі төмендеді. Бұл Еуропалық орталық банк үшін жақсы жаңалық. Өйткені ол пайыздық мөлшерлемелердің күрт өсуін тоқтатуды қарастырады. Тұтыну бағасы шілдеде 5,3% өсті. Бір айдың өсім 5,5% құраған. Жыл басында еуроаймақ техникалық құлдыраудан әрең құтылды. Бірінші жарты жылдықта бұл күтілгеннен де айтарлықта кеңеюімен өсуге қайта оралады деп айта аламыз. Еуроаймақтың жалпы ішкі өнімі 2,90%. 0,3% өсті. Бұл ретте экономистер 0,12% деп болжады. Сонымен қатар, мұнай бағасы бір жылда ең үлкен айлық өсуді көрсетуі керек. Осылайша нарық әлемдегі екі ірі экспорттаушы Сауда Арабиясы мен Ресейден жеткізілімдерді азайтуға дайындалуда. Брент маркалы мұнайдың бағасы барреліне 85 доллардан асты. Бұл 2022 жылдың қаңтарынан бергі ең үлкен көтеріліс. Эр-Рейд өз еркімен өндіруді тәулігіне 1 миллион баррельге қысқарту мерзімін 42-ке дейін ұзартуды күтіп отыр. Сондай-ақ Ресей тамыз айында мұнай экспортын тәулігіне 500 мың баррельге қысқартатынын мәлімдеді. Өйткені ол Эр-Риядпен бағаны көтеру үшін жұмыс істейді. Ресейдің экспорты батыстың санкцияларына қарамастан күшті болып қала береді. Бұл арада мұнай бағасының қымбаттауы жақын арада тоқтауы мүмкін деген болжамдар бар. Испанияның солтүстігіндегі Астурия аймағында туристік автобус аударылып қалды. Ішінде жүргізушіден басқа 48 жолаушы болған, оның 20-сы бала. 19 адам жарақат алды, 7-і ауыр. Оларды тікұшақтар мен жедел жәрдем көліктерімен ауруханаға жеткізді. Автобус мұзды көлдері бар Лагосте Кавадонға таулы аймағына бет алған. Белгісіз себептермен ол жол жиегіне шығып кетіп, екі рет аударылып бүйірімен жатқан. Адамдар автобустан өз бетімен шыққан. Ең көп зардап шегетін жолаушылар белбеу таққан. Жәбірленушілердің кейбірінің жағдайы апаттың өзінен әлдеқайда нашар сияқты. Бұл нағыз трагедия. Суреттерді көргенде түсінесіз. Автобусқа иелік ететін компания өкілдері жол апатына ұшыраған жүргізушінің тәжірибесі 21 жыл екенін айтты. Сондай-ақ олар тау бағыты бойынша тәжірибелі, арнайы дайындалған жүргізушілер ғана жүретінін атап өтті. Төңкерілген автобустың қолданысқа шыққанына 9 жылдан сәл асқан. Соңғы тексеру шілде айының басында болыпты.
Ақштың бұрынғы президенті Дональд Трампқа жаңа айып тағылды. Бірінші тамызда оларды Вашингтондағы үлкен алқабилер алқасы мақұлдады. Трампқа 2020 жылғы сайлау нәтижелеріне дауласу әрекеті жүктелді. Бұл 2021 жылдың 6 қаңтарында наразылық білдірушілер тобы Капитолиге басып кірген оқиғаларға келді. Арнай прокурор Джек Смит 4 тармақ бойынша айып тағылды. Соның ішінде Америка Құрама Штаттарын алдау және ресми тергеуге кедергі жасау үшін жасалған қастандық, сондай-ақ азаматтарды конституция құқықтарынан айыру жоспары. Бұл Смиттің тергеуінен туындайтын екінші айыптау. Бұрынғы президентке Палм-Бичтегі Мара-а-Лаго үйінде құпия құжаттарды сақтауға байланысты 40 айып тағылды. Трамптың сайлау алды штабы жаңа айыптауларды жалған деп атады және оларды ұсыну үшін неге 2,5 жыл күту керек деп ойлады. Оның өкілі былай деп жазды. Бұл Байденнің қылмыстық кланы мен әділет департаментінің 2024 жылғы президенттік сайлауға араласуға деген аянышты әрекеттерінен басқа ештеңе емес. Онда президент Трамп сөзсіз көшбасшы және айтарлықтай айырмашылықпен көш бастап тұр. Бұрынғы президенттің өзі өзінің конституциялық құқығын 2016 жылы демократтар жасағандай жалған деп санайтын сайлауға наразылық білдіру үшін қолданғанын айтады. Ол сондай-ақ федералды агенттіктер сайлаудағы алаяқтықты тергеуден бас тартқанын қосады. Оның орнына әділет департаменті мен ФБР алаяқтарға шағымданатындарды іздейді және қудалайды. Айыптау актісінде Трамптың аты-жөні аталмаған 6 сыбайласы да бар. Оларға айып тағылмаған. Сипаттамаларға сүйенсек, олардың қатарына Трамптың бұрынғы жеке адвокаты Руди Джулиани кіреді. Бұрынғы президент барлық айыптауларды жоққа шығарады және өзінің сайлау науқанын жалғастыруда. Нигер армиясының өкілі ел Мали мен Буркина-Фасоны қоса алғанда бірқатар көрші мемлекеттермен шекараларын қайта ашқанын хабарлады. Алжир, Буркина-Фасо, Мали, Ливия және Чадпен құрлық және әуе шекаралары бүгіннен бастап 2023 жылдың 1 тамыздан бастап қайта ашылуда. ЭКОУАС аймақтық блогы Нигерге санкциялар енгізді. Соның ішінде барлық қаржылық операцияларды тоқтатып, ұлттық активтерді тоқтатты. Ол сондай-ақ ел президенті Мұхаммед Базумды қалпына келтіру үшін күш қолдануға рұқсат бере алатындығын мәлімдеді. Ол әлі де өз сарайында қамауда. Бұл ретте Буркина-Фасо және Мали басшылары дүйсенбіде төңкеріс жетекшілерін қолдайтындықтарын мәлімдеді. Сонымен қатар итальяндық әскери ұшақ Рим әуежайына Нигерден эвакуацияланған шетелдік азаматтармен келді. Бортта барлығы 87 жолаушы болды. Олардың ішінде 36 итальяндық, 21 американдық, 3 болгариялық, 2 австриялық және 1 Ұлыбритания, Нигер, Венгрия, Сенегал және Нигерия азаматтары бар. Сонымен қатар бірнеше әскери қызметшілер шығарылды. Олар өте ауыр тәжірибені бастан өткергендерін айтты, сондықтан оларды жіберіңіз. Бірақ біз Италия үкіметінен жасаған барлық істер үшін алғыс айтқымыз келеді. Барлық адамдар қауіпсіз жерге жеткізілгені керемет. Кейбір итальяндық азаматтар Нигерде қалуға шешім қабылдады. Сонымен Италияның ел астанасындағы елшілігі жұмысын жалғастыруда. Италияда Нигерде 300-ге жуық әскери қызметші бар. Олар көтерілісшілерге қарсы операцияларға қатысады және тренингтер өткізеді. Оларды эвакуациялау туралы әлі жарияланған жоқ. Жапонияда COVID-19 пандемиясының кейін туризмнің өсуі байқалды. Жапон метросында олар шетелдік келушілердің өмірін жеңілдетуге шешім қабылдады. Станциялардың бірінде жолаушыларға Токиодағы ең шатастырылатын көлік тораптарының бірін шарлауға көмектесетін жедел аударма дисплейі бар. Құрылғы туристерге станция кезекшісімен мөлдір экран арқылы сөйлесуге мүмкіндік береді. Бір жағынан аударма қызметкер үшін жапон тілінде, ал екінші жағынан турист үшін мүмкін болатын 11 тілдің бірінде көрсетіледі. Тізімге ағылшын, француз, қытай және испан тілдері кіреді. Google Translate әр қашан қол жетімді емес, өткені барлық жерде Wi-Fi жоқ. Бұл телефонды алып, бәрін теріп, мәтінді көрсетуден әлде қайда жылдам. Түсініспеушіліктер бар. Экранда бәрі анық болғанда бұл өте ыңғайлы. Аударым терезесі Сайбо Шиджукуда пайда болды. Күніне шамамен 135 мың жолаушы пайдаланатын орталық Токио желілерінің бірінің терминалы. Сайбо Рейлвей аударма құрылғысы тұтынушыларға бағыт немесе аттракциондар туралы ақпарат сияқты күрделі сұрақтарға көмектесуге арналған дейді. Сайбу Шинджуку Сайбу темір жолының терминалы, сондықтан оны көптеген шетелдік саяхатшылар пайдаланады. Сондықтан біз осы станцияда дисплейді қолдана бастадық.
технология 3 ай бойы сыналады. Егер ол пайдалы болса, мұндай дисплейлер басқа станцияларда пайда болады. Жылдың басында құрылғы Осакадағы Кансай әуежайында да сыналды. Өткен айда Жапонияға 2 миллионнан астам келушілер келді. Бұл 2019 жылдан бергі ең үлкен көрсеткіш. Үндістандағы жоғары сән апталығы кейімдердің әсемдігімен жылтырлығымен таңғалдырады. Шоудың 6-шы күні Болливуд актрисасы Атия Шетти подиумға шықты. Ол көптеген басқа үнді киножұлдыздары сияқты коллекцияларды жарнамалауға тартылды. Шетти елдегі әйгілі сәнгер Анамика Ханнамен серіктес. Ол нәзік түстер мен інжу-маржандармен үйлескен күрделі үш өлшемді аппликациясы бар, ақшыл еденге арналған ашық көйлек киді. Менің ойымша, Анамика керемет суретші ғана емес, сонымен қатар таңға жайып адам. Сіз оның шоулары мен қойылымдарына қатысқан кезде мейлі ол өндіріс киім модельер болсын, бәрі өзінің ең жақсы нұсқасын айналады. Ал бүгін менде дәл осындай сезімдер пайда болды. Сәнгер өзінің коллекциясын жасауда көптеген түрлі әдістерді қолданғанын айтады. Оның қолдан жасалған бұйымдары көп, ескінің заманауи үйлесімі көп. 7-ші күні екі ағайынды Шантану мен Ник Хилл Мехраның дизайнерлік дуэті өзінің драмалық монохромды топтамасын ұсынды. Олар сондай-ақ кейбір Болливуд актерлері мен актрисаларын тартты. Олардың киімдерінен шабыт Италияға саяхат болды, дейді. Романс туралы жинақ. Ол еліктіргіш және гламурға толы. Дизайнер Долли Джун-Джун Валланың тағы бір шоуы жұмбақ ай мен басқа аспан денелерінен шабыт алған. Оның барлық киімдері жеңіл, жылтыр маталардан жасалған, бірақ қараңғы дақтар да бар. Бізді ай мен қара түнгі аспан шабыттандырды. Біз аспан денелері сияқты әдемі нәрсе жасау керек деп ойладық. Күмістен бастадық және қара түсті қостық. Оларда біздің бүкіл коллекциямыз бар. Бұл шоуларға Адитя, Рой Капур, Сара Алихан және Диша Патани сияқты Болливуд жұлдыздар қатысты. Айта кетерлік, сән апталығы Нью-Делиде өтеді.